Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен тәтті булочканың рецептісімен бөліскім келіп тұр. 1 стакан жылы су, 1 стакан жылы сүт, шекер қосамыз, шым тұзбен дрожж қосып, үстіне 1 жұмыртқа қосып, комнатный температурада ерітіліп тұрған сары май қосып, венчиктің көмегімен бір келкетіп араластырып аламыз. Үстіне 53-пен өткізілген ұнымызды біртіндеп саламыз. Ұнның құрамына байланысты әртүрлі ұн мөлшері кетуі мүмкін. Ары қарай қолдың көмегімен бір келкі жұмсақ әрі қолға жабыспайтын тесто болғанға шейін илеп аламыз. Тестіміз бетін жауып, 1 сағатқа жылы жерге қойып қоямыз. Тестіміз көтерілгенше салмасына кірісеміз. Грек жаңғағын салафанға салып, осылай оқтаудың көмегімен уатып аламыз. Уатылған грек жаңғағын бір ыдысқа салып, үстіне 2 ас қасық шекер салып араластырып қоямыз. 1 сағат өткеннен кейін тестіміз 2 есе ұлғайды. Алдын ала ұнмен сүйіп шығамыз. Тестімізді осылай қолдың көмегімен 1-2 рет басып шығып, пышақтың көмегімен 2-ге бөлеміз. Тағы да қолмен 1-2 рет басып шығып, оқтаудың көмегімен 4 бұрыш қылып илеп шығамыз. Қалыңдығы 1 сантиметрдей болу қажет. Кешкінің көмегімен күнбағыс майын жағып шығамыз. Алдын ала дайындап қойған салмамызды осылай дәл видеода көрсетілгендей етіп салып шығамыз. Осылай 3-ке бүктеп, үстін тағы да 1 рет оқтаумен өтіп шығып, пышақтың көмегімен бірдей размерде бөліп шығамыз. Алдын ала противенімізді дайындап қоямыз. Оның үстіне пергамент немесе сары маймен жабысуға болады. Осылай спираль тәрізді етіп айналдырып, противенге біртіндеп қойып шығамыз. Үстіне жұмыртқаны жағып шығамыз. Алдын ала 180 градуста қызып тұрған пеште 20-25 минутта пісіріп шығамыз. Міне осымен біздің грек жаңғақ қосылған булочкамыз дайын. Міне біздің булочкамыз дайын. Өте дәмді, өте жұмсақ, әрі нәзік болып шықты. Менің каналыма тіркелуге ұмытып кетпеңіздер. Келесі видеода көріскенше.